Биыл Қостанайдың қалалық жағажайы жаңа кейіпке енуде. Мәселен, бүгінде жағалауға таза құм төселіп, малта тас себілген. Сондай-ақ тас төсеніш алмастырылып, жаяу жүргіншілермен велосипед жолы жөнделіп жатыр. Биыл тасқын судан Қостанай қалалық жағажайы зардап шеккен еді. Жағалауды маңайы қоқысқа толып, күннен қорғайтын жағалау зонттары, құтқару объектілерінің төбелері желмен ұшып кетті. Жалпы жағалау шомылу маусымына дайын болмай шықты. Сондықтан қостанайлықтар үшін сүйікті орынға саналған жағажайды жаңарту жұмыстары жүргізілген болатын. Благоустройство пляжа. Жағажайды абаттандыру үш бөлікке бөлінген. Үшеуі бір уақытта қалпына келтіріліп жатыр. Бір бөлігінде 20, екінші жақ бөлігінде 70 қол жатыр орнатамыз. Сондай-ақ тұрғындарға арнап киім ауыстыратын 4 бөлме ашылмақ. Жағажайдағы қауіпсіздікті бақылау үшін полиция пункті мен 2 дәріхана орнатылады. Тобыл өзені аймағында суға жүзу қауіпсіз. Мұнда сүңгуірлер өзен аймағын толыққанды зерттеп шыққан болатын. Бүгінде орталық жағажайда жиналған жұрттың қарасы қалын. Құтқарушылардың мәлімдеуінше күні сыйы салысымен мұнда тұрғындар көптеп жиналады. Бұдан басқа төтенше жағдай қызметкерлері қауіпсіздікті қадағалау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ресми және тіркелмеген су айдындарында рейдтермен күнделікті кезекшіліктер жүргізілуде. Құтқару жасағымен бірлесіп патрульдеу жүргіземіз, сондай-ақ жабдықталмаған жерлерде шомылу фактілері анықталып жатады. Бұндай жағдайда әкімшілік хаттама толтырамыз. Бүгінде қала бойынша мұндай 8 жағдай анықталып отыр. Ағымдағы жылдың шомылу кезеңінде 8 хаттама жасалды. Оларға Қазақстан Республикасының кодексінің 412-ші бабы бойынша айыппұлдарға тартылады. Айыппұл сомасы 7 айлық көрсеткішті құрайды. Құтқарушылар қалалық жағажайда тәулік бойы, ал білім бөлімінің мамандары, еріктілер, полиция қызметкерлері таңғы 11-ден кешкі 9-ға дейін күнделікті кезекшілік жасайтын болады. Валерий Тошев, Хамза Нұрпейісов, Қарагөз Мақатова, Алау.